Ал батыс Қазақстан облысында 42 мыңда жүргізуші шетелдік көліктерін өз атына тіркемеген. Жолда қабылдау шарасы кезінде полиция қызметкерлері тұрғындарға жаңа ережелерді түсіндірді. Шетелдік нөмірлі көліктердің қатысуымен облыста 1300 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 147 жүргізуші оқиға орнынан қашып кеткен. Атырау облыстық полиция департаментінің өкілдері өткізген жолдағы қабылдау шарасында да көлік иелерін толғандырып жүрген мәселелер қозғалып, Армения, Ресей және Қырғызстаннан әкелінген темір тұлпарларды тіркеу жайы сөз болды. Халыққа ыңғайлы жағдай туғызу үшін мемлекеттік қызмет көрсету орталығында арнайы кабинет ашылатын болады. Сонда мамандар қалай автокөліктерді келген автокөліктерді қалай рәсімдеу керек, жұмыс жасайтын болады. Осыған байланысты халықтардың келген халықтардың тұрғындардың өтініштерін біздер алып қалып отырық. Сонымен қатар мына ұжымдық арыздар да бар.